Енді мен жаңағы роза маска туралы айттым ғой. Негізі бізде японский бренд Карич қой бұл екеуі де, екі өнімде. Бұның, мысалға, шампуні бар осы линейкадан, роза линейкасынан. А және бізде мына жерде мынау салонный уход деген де күшті, керемет өнім бар. Бұл жерде тек қана несі, кондиционер ғана қапты. Кондиционер деген бальзам ғой, біздің қазақша айтқанда бальзам для волос. Бұның да шампуні бар. Бальзам да қазақша емес қой негізі. Бальзам, иә. Ну, мен түсіндіңдер, короче, Иә, иә. ойымды түсіндіңдер. Иә, иә. Қыздар, мынау деген менде бір клиентка бар, өте щепетильный. Осының масканың мынандай пробнигін алды да, ғашық болды ғой. Мынаның ба? Иә, осының пробнигін алып, ғашық болды. А егер оған ұнаса, значит, күшті. Мен өзім де пробнигін алып көрдім, өте күшті. Шашыңыз быт шыт болып жатса, короче, осыны алыңыздар. Қасында шампуні жүреді. Объемы жарты килограмм, 500 грамм ғой объемы. 520 екен. 520 даже. Шампуні да осындай, полностью запакованный, срок годности, дозатор сізге ұзаққа жетеді. Иә.